Жастардың жігерін жанған дода. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан орталық концерт залында Риодан оралған олимпиада жүлдегерлерін жеңістерімен құттықтады. 270 мемлекеттің ішінде 22-ші орынға тұрақтаған Қазақстан құрамасының жетістігі өскелең ұрпаққа үлгі екенін, ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына жасалған үлкен тарту екенін атап өтті. Биылғы олимпиада Қазақстан үшін жемісті болды. Қоржын 17 медальмен толықты. Мұндай көрсеткіш бұрын-соңды болмаған. Нұрсұлтан Назарбаев олжалы оралған спортшылар мен олардың жаттықтырушыларына алғыс айтты. Көп біздің жасөспірімдер, біздің спортымыздың дүниедегі бәсекелестікке қабілеттілігін көрсетті. Рио-де-Жанейродағы жарқын жеңістер жастардың жүрегін жандырып, жаңа биіктерге жетеледі. Көп біздің жасөспірімдер спортқа ынтығатын болды. Өскелең ұрпақтың патриоттық сезімін күшейтіп, миллиондаған жастың спортқа құлшынысын арттырды деп білемін. Асқақ армандарға бірге ұмтылған, тілегі ортақ, мақсаты бір, халқымыздың ынтымақ пен бірлігі одан ары нығая түсті. Біздің биіктерге бастайтын жаңа қазақстандық құндылықтарды барша әлем тағы да бір рет сенді. 16 миллионнан артық халқымыздың ортақ қуанышына айналған 17 медаль қастерлі тәуелсіздік мерекесіне тамаша тарту болып табылады.